Кешаргардақта ғайын, арнаферінде қортынды жаңалықтар студияда Байболат Бектемірұлы бүгін көретіндеріңіз. Теріскедегі элеваторлар күзгі өнімді қабылдап жатыр. Бүгінгі күні өңірде 50 астық сақта орны жұмыс істеп тұр. Қалтасындағы қаржысынан қағылды. Солтүстік қазақстандық нәзік жанды алаяқтардың арбауына түсіп, 10 мың теңгесінен айырылып қалған. Азаматтық борыштарын өтеуден жалтарып жүр. Әскерге барудан бас тартқан 538 азаматқа іздеу салынды. Солтүстік Қазақстан облысындағы астық сақтау орындары жергілікті шаруалардан жаңа өнімді қабылдауды бастап кетті. Осы күндері дихандар дәнді және майлы дақылдарды өңірдегі 50 элеваторға жеткізе алады. Бүгінде Мамлют ауданындағы жалғыз нан сақтау қоймасы жергілікті жердегі серіктестіктерге ғана емес, көршілес Жамбыл, Қызылжар және Есіл ауданының дихандарына да қызмет көрсетуде. Оның жұмысымен арна тілшілері танысып қайтты. Мамлют ұнығу комбинатының бұйылғы өнімді қалдап жатқанына 2 күн болыпты. Мына бидай тиелген КамАЗ жүк көлігі осы аудандағы серіктестіктердің бірінен келген. Алдымен кәсіпорынның зертханашылары астықтың сапасын тексеру үшін сынама алады. Ол үшін дәнді арнайы қондырғыға салған қызметкерлер жаңа өнімнің сапасын әпсәтте анықтады. Показывает протеин, влажность. Қондырғының көмегімен бидайдың негізгі көрсеткіштерін алдын ала анықтаймыз. Ал нақты сұрпын бір тәуліктен кейін қорытындылаймыз. Негізінен қондырғы бидайдағы протеин ылғалдылық пен ақуыз мөлшерін сараптап береді. Әзірге элеватордың өндірістік технологиялы зертханасы толық қуатта жұмыс істеп жатқан жоқ. Бірақ көп ұзамай шаруа қыза түспек. Өйткені аталмыш астық қабылда орны Мамлют ауданындағы жалғыз кәсіп орын. Оның үстіне комбинатқа өз өнімдерін жергілікті жердегі агроқұрылымдардан бөлек Жамбыл, Есіл және Қызылжар аудандарының шаруалары да жеткізеді екен. Ежегодно у нас проходит. Жыл сайын элеваторға ағымдық жөндеу жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Айталық қондырғылардың ақауы бар жоғын тексеріп, қоймаларды қалыпқа келтіреміз. Осы жылы астық сақтау орнының аумағына жаңадан асфальт төседік. Оған қоса дән тазарту қоймалары жөнделіп, жаңадан бір көлік өлшеуіш сатып алынды. Қорыта айтқанда майлы және дәнді дақылдарды қабылдауға толықтай даярмыз. Ел астығының 1/3 бөлігін солтүстік Қазақстан облысы қамтамасыз етіп келеді. Биыл астықты өлкенің диқандарына ала жаздай тер төгіп күтіп баптаған өнімін мерзімінде жинап алу оңайға соқпайын деп тұр. Қазір теріскейдің шаруалары күздің құбылмалы ауа райына қарамастан еккен дақылдарын орып жаңа өнімді астық қабылда орындарына жөнелтуге асық. Бүгінгі таңда облыс аумағында лицензияланған 50 элеватор жұмыс істеп тұр. Олардың барлығы жаңа өнімді қабылдауға толықтай даяр. На сегодняшний день сельхозтоваропроизводители приступили к уборке. Өлкенің агроқұрылымдары орақ науқанына кірісіп кетті. Үстіміздегі жылы теріскелік шаруалар майлы тұқымдастарды сіңіруге басымдық берді. Бүгінгі ақпарат бойынша 500 мың гектар алқаптағы егінге орақ түсті. Ал астықты жинау көрсеткіші 400 мың тоннаны құрап отыр. Облыстағы элеваторлардың жалпы сыйымдылығы 300 миллион 500 мың тоннаны құрайды. Сондай-ақ соңғы жылдары ірі агроқұрылымдар астық сақтау қоймаларын өз өздерінде тұрғызып жатыр. Айта кетейік, үстіміздегі жылы солтүстік қазақстандық диқандар барлығы 4 миллион 200 мың гектар алқапқа дән сіңірген. Қазір аграрлы өңір шаруаларының алдында дәнді шашау шығармай жинап алу міндеті тұр. Бақытсыз Оқасов, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Жыл басынан Есіл ауданында жаңа үлгідегі атаулы әлеуметтік жәрдемақы алу үшін 543 тұрғын өтініш беріп, тиісті органдарға жүгінген. Бұндай көмекке нәпақасы өңірдегі күнкөріс деңгейінің 50%-нан төмен азаматтар үміт арта алады. Әзірге аудандық жұмыспен қамту орталығының мамандары әлеуметтік көмекті тұрмыс деңгейі төмен 95 жанұяға тағайындаған. Аудан тұрғыны Гүлжайна Тоқанова Явлинка селосындағы тойханада аспаз болып қызмет етеді. 35 жасар нәзік жанды таяуда отбасымен Айыртау ауданынан көшіп келген. Жолдасы да өзде екі қолға бір күрек таба алмаған соң жұмыспен қамту орталығына жұмыссыз ретінде тіркеліпті. Табыс көзінің жоқтығынан жанұяға 300 мың теңгенің бір реттік қайтарымсыз ақшалай көмегі көрсетілген. Оның үстіне орталық қызметкерлері екеуінде жұмысқа орналастырыпты. Биржа трудадан тұрғызғаннан кейін бір жұма аралығында осы пособие оформить етуге сол қағаздар жинап осы пособиені оформить еттім. Сол 300 мың көлемінде ақша алдым, мал алдым. Малдарға жайлауда күзге дейін.
үйді ұстамаймыз. Жаңа жылдан елімізде атаулы әлеметтік көмек көрсету шарттарына бірқатар өзгерістер енді. Енді кезекте мемлекеттік жәрдемақы табыс көзі күнкөріс деңгейінің 50%-нан төмен болған жағдайда тағайындалады. Бүгінге дейін аудан халқынан атаулы жәрдемақыны алуға 543 өтініш келіп түскен. Осы күнге дейін тұрмыс деңгейі төмен 95 жанұяға әлеметтік көмек көрсетіліпті. С 1 января 2018 года. Осы жылдан әлеуметтік көмектің шартсыз және келісілген түрі енгізілді. Еңбекке қабілеті жоқ, не болмаса белгілі бір себептермен жұмыс істеуге дәрменсіз отбасы мүшелері жәрдемақының шартсыз түріне сүйене алады. Отбасы мүшелерінің бірі еңбекке жарамды болса, әлеуметтік келісім шарт жасау арқылы мемлекеттік көмекке үміт артады. Бұл көмектің келісілген санатына жатады. Айту керек, жұмыспен қамту орталығы әлеметтік көмектің жаңа формат шеңберінде өтініштерді жыл соңына дейін қабылдайды. Бақыт Садоқасов, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Бес айға созылған жер дауына нүкте қойылды. Бүгін облыстық мамандандырылған ауданаралық экономикалық сот отырысында интернационал көшесі бойындағы сауда дүңгіршектеріне қатысты үкім шығарылды. Павильондардың жұмыс істеуі жалғасады ма, әлде нысандар сүріле ме? Әріптесім жауабын айтсын. Сот залына интернационал көшесінің бойындағы жер телімдерінің қожайындары мен оны мемлекеттен жалға алып отырған кәсіпкерлер жиналған. Бизнес субъектілері заманауи жарық бағандарын орнатып, көшені абаттандыру үшін шаршы метрлерді қайтарып алмақшы болған. Қалалық әкімдіктің үстінен сотқа арыз берген болатын. Бұл үшінші әрі шешуші отырыс. Жергілікті биліктің бұл қаулысының заңды заңсыздығын саралап, сараптаған облыстық экономикалық сот бүгін үкім шығарды. Сот шешімі бойынша интернационал көшесі бойындағы жер телімдері мемлекетке қайтарылады. Себебі 2007 жылы қала әкімдігінің жасаған жоспары мен Қазақстан Республикасының үкіметімен бекітілген Петропавлдың бас жоспарына сәйкес бұл аймаққа жасыл желек отырғызылуы керек. Сол себепті сауда дүңгіршіктері заңға сәйкес сүрілетін болады. Осылайша павильондар бұзылып, жер телімдері мемлекет меншігіне қайтарылуы тиіс. Ал оларға иелік еткен бизнесмендердің мүлкі бағаланып, тиісті өтемақы төленуі шарт. Алайда бұл шешіммен көше бойында ісін дөңгелетіп отырған сауда нүктелерінің қожайындары әрине келіспей отыр. Сондықтан олар сот үкімін қайта қарастыруды талап етпекші. Мы обжалуем решение суда. Біз істі бұлай қалдырмаймыз. Міндетті түрде шешімге шағым түсірмекпіз. Себебі сауда павильондары ондаған адамды жұмыспен қамтып отыр. Енді бұл отбасылар қалай күн көрмек? Қажет болса, жоғарғы сотқа дейін жетеміз. Біздің жанайқайымызды естісе дейміз. Ал ертең теміржол вокзалының алдындағы жеке меншікке өтіп кеткен 4 жер телімі бойынша сот үкімі шығарылатын болады. Тек қандай шешім шығарылмасын, әлеуметтің пікірі бір. Сауда павильондарын бұзу керек. Петропавлдықтардың сөзінше, олар көше бойымен жүруге кедергі келтіреді, әрі шаһардың көркін қашырып тұр. Саят Ермек, Эльмира Садуақасова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Салық құпиясын жария етті деп айыпталған мемлекеттік кірістер департаментінің мамандарына қатысты тәртіптік іс тоқтатылды. Бұл шешімді әдеп жөніндегі кеңес мүшелері шығарды. Бүгінгі отырыста барлығы 12 сауал қаралды. Келесі бейне материалымызда толығырақ. Әдеп жөндегі кеңес мүшелері соңғы бірнеше отырыста Ғабит Мүсірепов аудандағы мемлекеттік қызметшілерге қатысты істерді қараған болатын. Бұл жолғысы да оларсыз өтпеді. Бүгіндері Мүсіреповтік мамандар өзге жерлерде қызмет атқарып жатса да, олардың жасап кеткен былығы әлі де шығып жатыр. Осыған дейін сан түрлі сылтау айтып келмей жүрген Ғабит Мүсірепов аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Руслан Шалабаев осы жолғы жиынға да науқастанып келе алмаған. Приостанавливается дисциплинарное производство. Сондықтан бұл іс бүгінгі отырыста қарастырылмай кейінге шегеріледі. Ал Ғабит Мүсірепов аудандық экономика және қаржы бөлімінің басшысы Талғат Әміржанов пен білім бөлімінің басшысы Серік Алтаевқа қатысты іс мүлдем тоқтатылып отыр. Өйткені олар басқа қызметке ауысып кеткен. Кейін жиында облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің мамандарына қатысты іс қаралды. 16 июня 2017 года. Өткен жылдың маусым айында 5 серіктестіктің өкілі адвокат Жанболат Елеукеннен мемлекеттік кірістер департаментіне өтінім келіп түседі. Онда адвокат жеке тұлғалар Датско мен Мазур компанияларының атынан 2016-2017 жылдарға арналған мемлекеттік баж салығының төленуіне қатысты ақпаратты сұратқан. Бұл өтініш бойынша департаменттің бас маманы Айсұлу Садирова Датсконың 2 жыл ішінде мемлекетке
бөлігін баш салығын қағазға түсіріп, кейін оған басқарма башысы мен облыстық мемлекеттік кірістер департаменті башысының орынбасары қол қойыпты. Бірақ кейін өтініш берген жақ мемлекеттік қызметшілер салық заңнамасындағы ережені ескермей жеке тұлғаның төлеген салық сомасын қағаз бетіне жайып салды деп айыптаған. Яғни құпия болып қалуы тиіс ақпарат жария етілген. Іс сотқа дейін жетіпті. Бірақ мемлекеттік кірістер департаменті мамандарының пайдасына шешілген. Бұл істі бүгінгі отырыста қарған кеңес мүшелері де мемлекеттік қызметкерлер кінәлі емес деп дауыс берді. Бұдан соң жиында Мағжан Жұмабаев ауданда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытында атқарылып жатқан шаралар сөз болды. Мағжан Ахмазин, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Ақша аударды, кейін өзгелерді тарт. Осылайша мол табысқа кенелесін. Мұндай құйтырқы әдіс арқылы жұмыс істейтін қаржылық пирамидаларға алдану жайттары азаяр емес. Мәселен, жуырда өңір тұрғыны ресейлік LS Project атты жалған фирманың қақпанына түсіп қаржысынан қағылды. Оқиғаның мән-жайы Саят Ермектің бейнематериалында. Интернет кеңістігінен жұмыс іздеген теріскейлік азаматша Қазақстан аумағында тіркелмеген жалған инвестициялық фирмаға кезігеді. Қарапайым халықта оларды қаржылық пирамидалар дейді. Аталмыш фирма өкілдерімен Skype арқылы сөйлескен нәзік жандыға олар шотқа 1,500 ресей рублін аудар. Кейін өзіңнің артынан тағы бірнеше адамды шақыр. Сонда құйған қаржың бірнеше есе боп қайтады деп сендірген. Бұл фирма LS Project деп аталады. Егер жерлесіміз өзге салымшыларды тартса, олар аударған әр 1,500 рубльдің 20% схема бойынша оның қалтасына түсуі тиіс болған. Оңай ақша табамын деп мәз болған нәзік жанды қажетті соманы аш көздерге аударып, бірден өзге салымшыларды іздей бастайды. Бірақ уәделі табысқа кенелмеген соң, алаяқтардың құрбаны болғанын түсініп полицияға жүгінген. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 217-ші бабы қаржы инвестициялық пирамиданы құру және оған башылық ету бойынша қылмыстық іс қозғады. Қазіргі таңда аталған фирма Қазақстан Республикасы территориясына тіркелмеген анықталды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Біз осы қаржы пирамидасының зардап шеккен жәбірленушілерді іздестірудеміз. Қазір полицейлер LS Project құрған қаржылық пирамиданың қақпанына түскен өзгеде теріскейліктерді іздестіріп жатыр. Тәртіп сақшылары алданған жандарды бірден 102 немесе 39-42-18 нөмірлері бойынша хабарласуға шақырады. Бұл тергеумен іздестіру амалдарын жеңілдете түспек. Айту керек, мұндай пирамидаларға жаңа салымшыларды тартып, жұмысын жарнамалаған адаматтарға да жаза қарастырылған. Осылайша алаяқтардың арбауына өздері ғана түспей, өзгелерді де жетектегендерге әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодекстің 150-ші бабына сәйкес 150 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Ал бұл шамамен 360 000 теңге. Саят Ермек, Даниил Тарасов, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Саяжайлар тәртіп сақшыларының бақылауында. Қазір бағбандар жаз бойы күтіп баптаған өнімдерін жинап жатыр. Осы мезгілде бөтеннің дүниесін тонап пайдаға кенелуді көздейтіндер табылатыны белгілі. Сол себепті полицейлер шаһар сыртындағы бау-бақшаларды аралап, ұрыларды құрықтауда. Тамыз қыркүйек айлары жеміс пен көкөністердің пісіп жетіліп, саяжайшылардың ала жаздай төккен терінің нәтижесін көретін уақыты. Алайда бұл кезде бау-бақшаға түсіп, өзгенің мүлкіне қол сұғушылар саны да жиілейтіні белгілі. Сол себептен бағбандар ұрлық қарлықтың алдын алу мақсатында тәртіп сақшыларының көмегіне жүгінеді. Так как общество сильно большое, своими силами. Біздің бірлестіктің аумағы үлкен болғандықтан құқық қорғаушылармен байланыста боламыз. Олар бағбандарды әңгімеге тартып, бос жатқан үйлерге тінту жүргізеді. Осы жұмыстардың арқасында бөтеннің мүлкін ұрлау фактілері азайды. Кезекті рейдке 40 тәртіп сақшысы жұмылдырылып, олар жалпы саны 30 саяжай қауымдастығын аралап шыққан. Полицейлердің назарына заң бұзушылыққа бір табан жақын тұлғалар мен тұрғылықты мекен жайы жоқ адамдар ілікті. Бұл саяжай рейдтік шараны өткізу мақсатымыз осы саяжайда тұратын адамдарды іздестіру және де тұрғылықты мекен жайы жоқ адамдарды байқап, осыларды тексеріп, өзімізге тіркеуге алып жатырмыз. Шара барысында полицейлер саяжай қауымдастықтарында 32 әкімшілік құқық бұзушылықты анықтаған. Соның 17-сі жеке басын куәландыратын құжаттарымен тұрғылықты орны жоқ тұлғаларға қатысты екен. Тағы бесеуі абаттандыру ережелерімен үй жануарларын күтіп ұстауға салғырт қараған үшін жауапкершілікке тартылыпты. Бақыт Садуақасов, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Балалар және ересектер кардиологы қабылдау жүргізеді. Қажет жағдайда уақытша еңбекке жарамсыздық парақшасын рәсімдейміз. Панацея отбасылық медицина орталығы. Телефоны 501-505.
Елена Петрованың тіл дамыту орталығы түзету жұмысының жаңа бағытын ұсынады. Виртуалды сиқырлы бөлме, жанды анимациялармен сенсорлы құрылғының проекциясы босан статын әсер береді. Бөлме нағыз сиқырлы әлемге айналады. Ішкі мазасыздықты азайтуға, күйзелісті жоюға, зейінді, есте сақтау және қиялдау қабілетін жақсартуға септеседі. Сенсорлық сезімталдықтың дамуын ынталандырады. Сондай-ақ балалық қорқынышты жеңуге көмектеседі. Мекен-жай Горький көшесі 172, бұрынғы Восход қонақ. Өзгеде жаңалықтарға тоқталамыз. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті 8 айлық жұмысын қорытындылап отыр. Осы уақыт ішінде мамандар 130 шақты қылмыстық істі қараған. Олардың тең жартысының бүгінде бас ашылыпты. Өңірде бюджеттегі ақшаны жымқыру мен салықтан жалтару фактілері артқаны байқалады. Мемлекеттік кірістер департаменті мамандарының сөзінше, көлеңкелі экономикаға қатысты заң бұзушылықтар жылдан жылға етек жайып барады. Әсіресе акциздік маркасы жоқ ішімдікті сатушылар көбейіпті. Сондай-ақ өңірімізде мұнай және оның өнімдерін көршілес Ресейден заңсыз тасымалдауға қатысты бірқатар фактілер тіркелген. Ал биылғы жылдың маусым айында болса, мемлекеттік кірістер департаменті 5 жыл қатарынан жалған кәсіпкерлікпен айналысқан бір топ адамды қолға түсірген. Олар шын мәнінде көрсетілмеген қызмет жасалмаған істерге шот фактура жазып отырыпты. Аясында анықталған азаматтар абақтаға қамалды. Олардың қылмыстық әрекеттерінен келтірілген залалдың мөлшері бүгінгі өлшеммен 3 миллиардтан артық. Екінші мысалды келтіретін болсақ, ол заңсыз ішімдік өнімдерін шығару саласында ашылған іс болатын. 1 миллионнан артық заңсыз жасалған ішімдік өнімдері тәркіленіп, бүгінгінде іс өзінің аяқталу мәресінде жақын арада сотқа жолданатын болады. Алкоголь өнімдері Петропавл қаласында орналасқан 5 бірдей қоймадан тәркіленген. Бюджеттік саладағы қылмыстардың да мемлекетке келтіретін шығыны аз емес. 2018 жылдың басынан қазынадағы ақшаны жымқыруға байланысты 44 бірдей факті тіркелген. Мәселен, өңір аудандарының бірінде жылу желілерінің құрылысына бөлінген бақандай 82 миллион теңге мақсатсыз жұмсалыпты. Мамандардың сөзінше, бұл бірінші рет болып тұрған жағдай емес. Қозғалған қылмыстардың дені ол мемлекеттік бағдарлама, бюджет саласы болсын, квазигоссектор соған келеді 45%, 32% ол салық қылмыстарының еншісінде, 11%-ның артығы көлеңкелі экономикалық саласындағы жасалатын қылмыстарға тән істер. Облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары 2018 жылы 136 қылмыстық істі қараған. Барлық заң бұзушылықтардың тең жартысының басы ашылды. Қазірде қылмыстық істердің 30-ы сот қарауына жіберіліп, жетеуі бойынша үкім шығарылыпты. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Көктемгі әскерге шақыру кезінде өңірден отан алтындағы борыштарын өтеуге 641 жігіт аттануы керек болатын. Алайда еліміздің күш құрылымдарының қатарына теріскейден 629 адам ғана алыныпты. Осылайша жоспар 95%-ға орындалған. Ендігі кезекте күзгі науқанда 720 жерлесімізді азаматтық міндеттерін орындауға жіберу көзделіп отыр. Бұл жайлы облыстық қорған істер жөніндегі департаментте өткен жиында сөз болды. Көктемгі жасақты облыстық қорған істер жөніндегі департамент 100%-ға толтыра алмады. Бұған бірнеше себеп бар. Оның алғашқысы 18 бен 27 жас аралығындағы теріскелік азаматтардың денсаулықтарына қатысты болып отыр. Яғни әскерге шақыру маусымы кезінде жерлестеріміздің басым көпшілігінің бойынан кінәрат табылыпты. Көктемгі әскерге шақыру барысында 2000-нан аса балада денсаулықтарында ақаулар болды. Соған байланысты олар әскерге шақырылмады. Көз аурулары басым көпшілігінде, жаңағы омыртқа аурулары, ішкі органдардың аурулары, оны біздің денсаулық басқармасымен бірлесіп шешімдерін қарастырамыз. Тағы жоспардың орындалмауына жігіттердің әскерден жалтарулары да себепші болыпты. Қазіргі таңда теріскелік 538 балаға іздеу салыныпты. Олардың мекен жайын анықтаумен жергілікті тәртіп сақшылары да айналысып жатыр.
По этим спискам мы отрабатываем адреса. Бізде қазір іздеу салынған жастардың тізімі бар. Сол бойынша жұмыс жасап, әскерге шақырушылардың мекен жайларын анықтап жатырмыз. Оларды тауып алсақ, облыстық қорғаныс істері жөніндегі департамент өкілдеріне тапсырамыз. Мәселен, көктемгі маусымда отан алдындағы міндетін өтеуден қашқан 20-дан астам бозбаланы таптық. Енді күзгі әскерге шақыру маусымына келсек, бұл жолы теріскеден еліміздің күш құрылымдарына 720 бала алынуы керек. Алайда бұл жоспарда толығымен орындалмай қалу әбден мүмкін. Себебі қазір Петропавл қаласы мен аудандарда кезекті маусымға даярлық шаралары баяу жүргізіліп жатқан көрінеді. Все подготовительные мероприятия. Күзгі маусымға даярлық шаралары немқұрайлы жүргізіліп жатыр. Біз жұмысқа науқан басталғаннан соң ғана кірісеміз, яғни азаматтарды осы кезеңде ғана іздей бастаймыз. Олардың мекен жайлары анықталады, хабарлама жіберіледі. Осылайша біршама уақыт өтіп кетеді. Ал бұл істі уақытында әрі сапалы жүргізсек, жасақты толтыру мәселесі жеңілдер еді. Бұдан бөлек жиын барысында облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаменттің бастығы Алмас Тілеуханов саладағы мәселелерді де айтып өтті. Оның сөзінше, қазіргі күні 9 аудандағы шақыру комиссияларының медициналық құрамына 18 дәрігер қажет. Ал Петропавл қалалық қорғаныс істері жөніндегі басқарманың жеке ғимараты жоқ. Байболат Бектемірұлы, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна. Отбасы күні қарсаңында Петропавлда көп балалы аналарға арналған дөңгелек үстел отырысы өтті. Жиында бірнеше ұл мен қызды дүниеге әкеліп тәрбиелеген 15-ке жуық нәзік жанды қатысты. Шара барысында оларға мемлекет тарапынан көрсетілетін әлеуметтік көмек жайы түсіндірілді. Дания Кенжаева жұбайымен бірге 4 қыз және 2 ер бала тәрбиелеп отыр. Батыр ананың тұңғышы 20-ға жетсе, кенже қыздары, яғни егіздері 2-де ғана. Олардың барлығына бірдей көңіл бөлуге тырысамын, дейді нәзік жанды. Жақында жерлесіміз алтын алқа белгісінің иегері атаныпты. Мектепте 3 балам, балабақшада 1 балам бар, үйде 2, егіздермен үйдемін өзім. Мемлекеттің көмегі 4 балаға арналған не бар, жәрдемақы бар. Одан осы мекемеден аламын. 42-тің 2-ші сенбісі отбасы күні. Осыған орай облыстық іскер әйелдер қауымдастығы көпбалалы аналарды дөңгелек үстел басына шақырған. Жиын барысында оларға мемлекет тарапынан көрсетілетін әлеуметтік көмек жайлы түсіндіріліп, өзгерістер туралы айтылды. Мәселен, биыл атаулы әлеуметтік көмектің жаңа форматы енгізіле бастады. Осы мәселеде аналарға егжей-тегжейлі түсіндірілді. Бүгін енді біз шақырдық Жилстрой банктан предпринимателерді, специалистерді, сосын осы соцзащитаның нелерін, жұмысшыларын башысын да шақырдық. Қандай көмек көрсетіледі осы көпбалалы аналарға, көпбалаларға отбасыла. Жалпы бүгінде біздің облысымызда 2000-нан астам көпбалалы отбасы тұрып жатыр. Мөлдір Шайхмет, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар. Жетісі жұмаға арналған ауа райы болжамы. Күнді сынапағанасы +11, түнде +8 градусты көрсетеді. Күн бұлтты, солтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 4 метрге дейін жетеді.